Barçağa salim dostlar, sizler men sport jaŋalıqtarı. Videonu basamas burun arnağa tirkelip videoga like basuudu umutpaŋızdar. Canelo salmağında alem çempionu bolatın Kazakstan esmi ataldı. Kazakstandık bılgarı kolkap şeberi jeŋil salmaqta WBI International belbeu yegeri Evgeniy Pavlov men kubalık David Morali arasındagı ayqasqa qatıstı pikirin bildirdi. 12 раундқа жоспарланған айқас 5-ші қараша күні Миннеаполис, АҚШ-та өтеді. Келіссөздер 1 жыл жүргізілді. Менің ойымша Айдос жеңіске жетеді. Ол Лас-Вегаста мықты жаттығып жатыр. Оның жанында мықты команда жиналған тәжірибелі боксшы. Оған міндетті түрде жанкүйер боламыз. Айдос титулды иелену керек дейді Павлов. Ербосынұлы соңғы рет Астанада өткен жылдың күзінде шығып Гайналық Ленокс Алиенді нокаутқа түсірген еді. Ал биыл көктемде Саул Канело Альварестің жаттығу лагерінде мексикалықтың спарринг қарсыласы болды. Жәнібек Әлемханұлы соққысын асқан жылдамдығын паш етті. Жәнібек Әлемханұлы британиялық Дензел Бентлиге қарсы жекпе-жекке дайындығын жалғастыруда деп хабарлайды. Қарсы жекпе-жекте дайындығын жалғастыруда деп хабарлайды. Боксшылар қазақ боксшысыға тиісті WBI белбеуін сарапқа салынды. Бұл Әлемханұлының титулын алғашқы қорғауы. Жекпе-жек 12-ші қараша Лас-Вегастағы Палмас Казино Ресорт шаршы алаңында өтеді. 12-ші қарашада жарқын өнер көрсету үшін деп жазыпты. Жәнібек соққы жалдамдығын түсірген видеосында. Сіздермен спорт жаңалықтары болды. Арнаға тіркеліп, видеоға лайк басуды ұмытпаңыздар. Екен, біз конкурс жариялап қойғанбыз, достар. Конкурсқа қатысу оңай. Кейін көп комментарий жазамыз, подписация боламыз, лайк басамыз, әрбір видеоны көріп шығамыз. Ақшалай сыйлықтар да басталады. Баршаға сәттілік.